Қыстың қамын жаз ойла демекші, өңір тұрғындарының басым бөлігі көмір отынды тиімді бағамен сатып алып, жылту маусымына дайын. Бұл қатарда Уәлиханов ауданының тұрғындары да бар. Бүгінгі күні мұнда көмір түсіретін 4 тұйық бар. Мәселен, аудан орталығы Кішінекөл ауылының жанында орналасқан қызылту көмір тұйығында Майкөбенің 300 тоннасы, Шұбаркөлдің 100 тоннасы және Богатырскийдің 600 тоннасы жатыр. Көмірдің тоннасы сапасына қарай 11-14 мың теңге аралығында. На подходе 10 вагонов Шұбаркөлского угля. Жақында Шұбаркөлдің 10 вагоны, Богатырскийдің 15 вагоны, және Қаражараның көмірі тиелген 10 вагоны, Майкөбенің 5 вагоны келуі тиіс. Жалпы ауданда жағдай тұрақты, халық қажет мөлшерде қатты отынды сатып алып жатыр. Аузын сонар кезек жоқ. Бізге Уәлиханов ауданынан ғана емес, Ақжар, Тайынша аудандарынан келетіндерде баршылық.